Уолл-стрит сейшамба күні училикні спи көрсеткіштен кейін бір оз өзіге келді. Бүгінге ақш хүкіметінің коронавирус пандемиясы тасырының еңгеш мақсадыда 2 триллион доллар маблақ ажыратшы хақыдаге хабарлары сабап болды. Ел орталарда Boeing 737 MAX самолеты ішіліп чықарышын қайта тікіләш хақыдаге еңгеліклер есі, самолет ішіліп чықарушы компания акцияларыны қымматләшіге олып келді. Dow Jones Industrial Average индексі сейшамба күні 1933 жылдан бері ең ерек өсіш көрсеткішіні қайт етті. Бір күн ішінде акциялар қиматы нақты 11% өсті. S&P 500 индексі акциялары 9,34% өсті. Nasdaq-ның өсіш көрсеткіші 8,12% тәшкіл етті.